Құрметті көрермендер, сіздерге бүгін Әзірет Сұлтан Қорық музейінің кезекті шеберлік сағатын видеосын ұсынамыз. Сіздерге бүгінгі 19-шы ғасырға тән мына алдарыңызда тұрған тағара жөнінде шеберлік сағатын өтеміз. Бұл тағара 2011 жылы хан ордасынан қазба жұмыстары кезінде табылған. Қазба жұмыстары кезінде табылған күйінде мына көріп отқандарыңыздай алдында ернеулері түбіне дейінгі жоқ бөліктері күйінше табылған, толық күйінде қазба жұмыстарынан табылмаған. Қазба жұмыстары барысы кезінде табылғандағы ең алғашқы камералық өңдеу жұмысы дейді. Оны кейінгі видеоларда сіздерге көрсететін боламыз. Сол камералық өңдеуден өтіп, жоқ бөлігі желіммен толықтырылып, жабыстырылған. Қазіргі деңгейі алдарыңызда көріп отқандай. Мынау ернеу тұстары жоқ, мына бөлігінің ернеу тұстары жоқ. Осы жөнінде сіздерге қалай жаңғырту жұмыстары жөнінде шеберлік сағатымызды ұсынамыз. Бастапқыда бұл керамикамыз қазба жұмыстарынан кезінде табылғанда топырақтың астында жатқаннан кейін топырақ жабысқан күйі, кейбіреулерінде зең басқан күйі, сулы ылғал жерде жатса сол күйінде табылады. Одан кейін камералық өңдеу жұмысы нан өтіп барып, қорда археологиялық топтарға өткізіледі. Қазір сіздерге бұл тағараның жаңғырту жұмыстары жөнінде айтып өтетін боламыз. Бұл тағара қазіргі ас үй ыдыстарының бір бөлігі ретінде қолданылған сол заманда да. Яғни бұл жерге үлкен көлемді алмұрт, алма, алша деген жеміс жидектер салып отырылып, ішіндегі қарап отқандарыңыздай өрнектермен мына қоңыр, қою, қара, жасыл өрнектермен әсемделіп, сол шебердің өзінің ой түйінімен ішінде өрнектермен өрнектеліп, іші ақшыл, яғни ақшыл сарыға келетін шыңылтырмен шыңылтырылған. Енді сіздерге бұны бастапқыдағы мына жоқ бөлігін гипспен толықтыру үшін қалай бекітетін жөнінде айтамыз. Бізге ең алғашқыда мынау күнделікті қолданыста жүрген пластилин қажет болады. Пластилин гипстің артқы бөлігін жабыстырғанда құлап кетпеу үшін қолданады. Бұл бірінші пластилинімізді қатты болғаннан кейін илеп аламыз суда жібітіп. Пластилин бұл жәдігерге реставрацияланатын кезінде өте ыңғайлы. Себебі кейбір жерлерде мынаның сыртына кардон қағазы, қатты қағаздармен бекітіп қойып түседі. Бұл жәдігердің формасын бұзады бір жағынан, екінші жағынан беріктігін де түсіп кетуі мүмкін. Ал пластилиніміз беріктігін мықты ұстап, қалыпты жағдайды мықты орындайды. Пластилинді суда жібітіп алдық. Қазір осылай илеу арқылы осы тағарамыздың көлеміне қанша керек мына жерге, сонша арқылы илеп осыған жабыстыратын боламыз. Пластилиніміз жұмсарды, енді тағараға қанша мөлшерде керектігін осылай илеп ұзындығын жалпақтығына қарай
Василиемиз ийлеп алдык. Енді осы жәдігердің мына бөлігіне, жоқ бөлігіне осы пластилин жабыстырамыз. Осылай. Пластилин сыртынан жабысады жәдігердің. Себебі ішінен жабысқан жағдайда осы гипс алдындағы пластилин жәдігерге қалпын орнатып аламыз. Сыртынан жабыстырылады пластилин. Себебі мықтырақ болады жабысу. Іш жағынан жабыстырсақ, мына іші шыңылтыр болғаннан кейін, тайғақ болғаннан кейін пластилин шыңылтырға беріктігі онша болмайды, жақсы жабыспайды. Негізгі бір жәдігер бізге жаңғырту жұмыстары барыс кезінде бір айға алынады. Яғни бұның бір айға алынатын себебі бұны алғашқы жуып тазалау жұмыстарынан өтеді. Одан кейінгі мынау қазба жұмыстары кезінде табылған кезде мынау жоқ бөліктерін көріп отырсаңыздар, мынау осының арасында құм басқа да жабысқан заттарды мынау құрал саймандар арқылы, мына жерде қатты шөткілер арқылы тазалап түсіріп тастап реставрацияға дайындау барысындағы жұмысты, гипсқа дейінгі жұмысты 10-15 күн ішінде атқарып отырамыз. Қазір сіздерге бұны тағарадағы алғашқы жуып тазалау жұмыс жүргізілген, мынау арасындағы жоқ бөліктеріне арасында топырақ, лай, басқа да бөліктер қырып алынып тасталынған. Сіздерге тек осы реставрацияның гипстің жаңғырту барысындағы жұмысын көрсетеміз. Пластилинімізді бекіттік, мына қарап отырғандарыңыздай сыртынан жәдігердің жоқ бөлігіне, мына тұсқа дейінгі, ернеуіне тұсқа дейінгі апарамыз пластилинді. Себебі артық кемін кейін құралдар арқылы егеп, жонып, қырып алып тастанып отырады. Пластилинімізді жабыстырып алдық. Ендігі жұмыс бізге растворымызды, гипсімізді дайындап алу жұмыс. Гипс бұл кез келген гипс бұл жәдігерлерге реставрация жаңғырту жұмыстарына қолданылмайды. Арнайы ақ гипс қолданылады жәдігерлерге. Бұл ақ гипсті осындай ыдысқа, ыдыстың өлшеріне қарай сабалатын боламыз. Гипсімізге қоса сіздерге мына көрсетіп отқан пуа желімін қосамыз. Пуа желімі не үшін қосады дейтін көрермендеріміз болса, пуа желімі мынау гипстің беріктігін, жәдігерге жабысу беріктігін мықтырақ қып ұстау үшін гипс пуа желімін қосып отырамыз.
Себебі алдағы уақытта сақталыну беріктігін жақсартады. Пуа желімінде көп қоспаймыз бұны. Мөлшеріне қарай гипстің қосу арқылы осылай араластырып отырамыз. Гипсіміз дайын болды. Құрметті көрермендер, енді осы жәдігеріміздің жоқ бөлігін осы гипспен толықтырып отырамыз. Гипс сұйық болып кетпеуі мүмкін. Себебі сұйық болса, пластилинден төмен қарай ағып жоқ бөлігіне жақсылап орнықпайды. Бұл процесс гипс жағы жәдігер көлеміне қарай жүргізіліп отырады. Үлкен жәдігерлер болатын болса 3-4 күнге созылады. Ал осындай тағара көлемді жәдігерлер бұдан басқа да жәдігерлерге 1-2 күндік жұмыс тауып отырады. Гипс шағылғаннан кейін арнайы өзінің гипстің кебі уақыты бар. 10 күн, 8 күннен кейін гипс кебе бастайды. Сол кезде жәдігерлердің артық бөліктері қырылып алынып, егеулермен жолынып, ары қарай әсемдік жұмыстары жүргізіле бастайды.
Міне көріп отқандарыңыздай құрметті көрермендер, гипсті жағы біттік, жәдігеріміздің жоқ бөлігіне ені бұның кебу процесін күтеміз. Бастапқыдағы мынау артық бөліктерін алып тастаймыз. Кейінгі кебу процесі бұның 8 күн мен 10 күндік уақыт аралығын қамтиды. Ендігі сіздерге бұған қосымша көрсететін жұмысымыз мынау алдарыңызда тұрған кіші құмыра. Бұл кіші құмыра 2019 жылы Күлтөбе қалашығынан табылған. 12-14 ғасырларға тән құмыра. Бұл құмыра табылған кезінде, археолог қазба жұмыстары кезінде 5 бөлікпен сынған күйі табылған. Осы құмыраны қалай желімдеу арқылы, формасына келтіру арқылы сіздерге көрсететін боламыз. Ол үшін бізге арнайы осындай клей қажет. Бұл күндегі қолданыстағы клей. Осы клейді құмыраның жоқ бөлігі, яғни бар бөліктері аралығында мына табылған сынықтарын бір-біріне құрастыру арқылы бекітеміз. Ол үшін бізге мынандай құрсаулар қажет. Тапсырмалар. Бұлар бізге осы жәдігеріміздің жабысқан бөлігінің көріп отқандарыңыздай мына жерге бекітіп ұстап тұру үшін қажет клейді. Қазір осыны сіздерге көрсететін боламыз. Клейімізді екінші құмыраның жоқ бөлігі жағына қарай жағып алдық. Енді бір-біріне бекіттіру жұмыстары арқылы осылай бекітіп осындай қыстырғыштармен қыстырып орнатып қоямыз. Бұл процесте, яғни құмыраның бар бөліктерін құрау процесі де жәдігердің көлеміне қарай жүргізіледі. Мұндай құмыраларымызды 2-3 күн уақыт қамтиды құрастыру жұмыстары. Мына үлкен бөлігін мына сынған бөлігіне бекітетін боламыз. Клейді бір жақ шетіне ғана жағып отырамыз. Екі жақ шетіне шаққан клей көп мөлшерді қамтып өтеді. Осылай клейіміз құйып болғаннан кейін мынандай қыстырғыштармен қыстырып қоямыз. Себебі клейден ажырап кетеді жоқ бөліктер. Мына көріп отқандарыңыздай сынған бөлігін клей арқылы желімдеу арқылы осылай қалыпқа келтіріп отырамыз. Ендігі жұмыс бұның клейдің кебуін күтеміз. Себебі клей кепкеннен кейін мынау
келесі бөлікті мына бөлікке клей арқылы жалғап жабыстыратын боламыз. Оған дейін сіздерге мынау құмыраның да жаңғырту жұмыстары жөнінде айтып өтетін боламыз. Бұл пластилин, жаңағы айтқанымыздай пластилин осындай құмыраларға кейбір жерлерде шар үрлейді, ішіне шар өте жұмсақ болғаннан кейін раствордың салмағын көтере алмай жәдігеріміздің формасын кейбір жерлерде бұзып шығарып жатады, болмаса кардон қағаздарын орнатып жатады. Бізге ең тиімдісі пластилин. Пластилин өте ыңғайлы, жаңа көріп отқандарыңыздай илеу жағы, ішке жабыстыру, қалыпқа шығару жағы да өте ыңғайлы болғаннан кейін пластилин пайдаланамыз. Бұл құмыра 2017 жылы мынау Түркістан, ескі Түркістаннан Қорғау аймағында ескі тұрғын үйлер қазба жұмыстары кезінде табылған. Алдын ала мысалы мынаны не деп ойлауларыңыз мүмкін, жоқ бөлігін осылай қалыппен шығарып аламыз. Мынау жәдігердің иіріліп шыққан ернеулеріне ыңғайлы етіп осылай пластилинімізді жабыстырғанбыз. Ендігі жұмысымыз мынау тағы бір сіздерге көрсететін. Бұл осыдан 10 күн бұрын реставрацияланған, жаңа жаңғырған жәдігер. Гипс 10 күннен кейін, жаңа алдымызда айтып өткендей 10 күнде қату процесі орын алады дегенбіз. Сол қату процесі орын алды. Осы гипсіміз алу ішіндегі пластилин қалпын арнайы құралдармен осылай асықпай алып отырамыз. Себебі 10 күнде мына гипсіміз пластилинге сіңіп бірге қатып тұрады. Асықпай алу керек, себебі гипсті де сындырып алуымыз мүмкін. Сол үшін осылай бөлікке алған дұрыс. Пластилиннің бір жақсы қасиеті осы қалыптадан кейін бөліп алынатын қасиеті. Бұл пластилиндер келесі жәдігерді жаңғырту жұмыстары барысы кезінде осылай қолға мұжу арқылы суымызға, ыстық суға салсақ, келесі пластилинге жәдігерімізге жоқ бөлігіне жетпей қалған кезде пайдалануға да септігін тигізеді. Көріп отқандарыңыздай ішінде пластилинді алдық, жәдігердің өзінің формасына ыңғайлы етіп жабыстырылғаннан кейін әдемі күйінде осылай формасы шықты. Енді сіздерге бұны мынау көріп отқандарыңызда ернеуінен жоғары болған бөлігін арнайы егеу, мына жерде осылар арқылы егеп жәдігердің жоқ бөлігіне дейін, ернеуіне дейінгі бөлігін сіздерге көрсететін боламыз. Егеудің бізге бір түрі қажет деп ойламаймыз. Себебі бізге егеудің төрт бұрыш түрі бар, доғал түрлері бар,
тістері жуан түрлері, тістері майда түрі бар. Мына үш бұрышты егеу, мынау қазбадан әр қилы жәдігер табылғаннан кейін, мысалы көріп отқандарыңыздай, мынау біреуінің мойнында ұзырақ болады, түбіндегі әсемдік өздерінің оймыш ойықтары кішірек болады. Соған байланысты мына жерде бізге әр формадағы әр түрлі егеулеріміз бар. Оған қоса мынандай үшкір қилы пышақтарымыз бар. Осы керамикалық растворланған жәдігерлердің өзінің артық гипстарды ою арқылы осы құралдар қажеттік бізге тудырады. Жәдігеріміздің гипсталған бөлігінің артық гипстарды алып тастау жағын сіздерге көрсетеміз. Баяу процесте жүріп отырады. Артық гипс салу, бірден күш салуға болмайды. Себебі жабыстырылған гипсіміз қанша дегенмен өзінің жәдігердің бөлігіндей болмайды. Себебі қайтадан сынып кетуі мүмкін. Мына қарап отқандарыңыздай, мына жері жоқ бөлігіне жабыстырған гипс күш салатын болса қайтадан сынып кетуі мүмкін. Баяу процесі арқылы осылай жүріп ернеуіне дейінгі бөліктері осылай кесіліп алынып тастап отырады. Егеу құрауларлы біздерге ең бірінші осындай жәдігердің үлкен көлемді бөліктерін егеп алып тастау үшін қажет болады. Одан кейінгі жұмыс қайрақ қағаздар. Ол жөнінде қазір сіздерге де келетін боламыз. Міне көріп отқандарыңыздай артық бөлігін егеу арқылы жонып алып тастап отырдық. Ендігі бізге қажетті жұмыс мынау кәдімгі қайрақ қағаздар. Осы қайрақ қағаздар арқылы жәдігердің осы реставрацияланған бөлігі, гипс жағылған бөлігін тегістеу арқылы бір біріне үйлесімін осы егеу қағаздары арқылы
егеп келтіретін боламыз. Бұл процесте үлкен уақыт алады. Себеп, әр жәдігердің көлеміне байланысты жүргізіліп отырады. Бір жәдігер бір ай көлемді уақыт алады. Үлкен жәдігерлер 2-3 ай көлемді уақыт алады. Себебі жаңа алда айтып өткендей сіздерге қазба жұмыстарынан кезінде табылған жәдігерлер әр түрлі жағдайда табылады. Біреуі бүтін күйінде, біреуі он сынық күйінде табылады, біреуі одан да көп сынық күйлерінде табылады. Солары жуып тазалау арқылы бір біріне мынау құмыра сияқты бекіту арқылы ұзақ уақыттар жұмыстарын алып отырады. Одан кейінгі жұмысымыз осындай жоқ бөлігіне гипспен толықтырылып, одан кейінгі жәдігердің өзінің көлеміне қарай осылай егеумен, қайрақ қағаздармен жұмыс жасау арқылы жәдігеріміз толық бір айдың көлемінде, екі айдың көлемінде жаңғырту жұмыстарынан жүргізіліп отырады. Жаңғырту жұмыстарынан кейінгі бұл жәдігерге арнайы паспорт толықтырылып, жәдігерге қандай жұмыстар жүргізілгені жөнінде толтырылады. Жәдігердің мысалы түсті жәдігерлер болады, боялған, боялмаған жәдігерлер болады. Боялған жәдігерлер арнайы өзінікіне іспеттес бояумен бояп, бастапқыда сурет түсіріліп, жаңғыртудан жұмыстары біткеннен кейінгі сурет түсіріліп, паспорты толтырылып, қорсақтаушы қызметкерлерімізге өткізіліп отырады. Ішкі бөліктің артық гипстартта қайрақ қағаздар арқылы егеп алып отырмын. Thank you.
Құрметті көрермендер, мынау көріп отқандарыңыздай жәдігерге лайықты етіп, артық гипстің бөлігін қырып алынып тасталынды. Енді бұны осы жәдігердің түсіне шамалы сәйкес мынау гипсімізге рең беріп, гуаш бояумен бояп қоямыз. Оны арнайы сіздерге мынау күніге қолданыста жүрген суретшілердің гуаш бояуы қолданылады. Асып бір үлкен көлемді бояуды қажет етпейді. Ол үшін бізге бояуға арнайы құтылар мен осындай бояғыш кесталарымыз қажет болады. Жәдігердің түсіне қарай бір түсті болса бір түсті бояу қып осылай құтыларға, мына жерде көріп отқандарыңыздай, мына жәдігер бір түсті болғанымен бұның бояуын шығару үшін бізге мына жерде гуаштың бірнеше түрін қосамыз. Яғни сары түсті, қоңыр түсті, ақ түстерді араластырып осы жәдігеріміздің түсіне сәйкес бір түсті шығарып, одан кейін бояп, бояу процесі де 2-3 күнді қамтиды. Себебі жәдігер кепкеннен кейін мынау гипс тығылған бөлігі боялғаннан кейін басқа реңді береді. Үстін бояу арқылы осы жәдігердің түсіне сәйкес келгенше кейде 7-8 рет, кейде 5-6 рет бояу арқылы процесс жүріп, содан кейінгі жәдігердің түсіне шамалы ұқсас болған жағдайға дейінгі бояу жүріліп отырады. Осылай тегістеліп өңделген гипстің үстіне бір реңді бояу беріп аламыз. Кепкеннен кейін тағы да үстінен жүріп өтеміз. 2-3 күннің ішінде осы жәдігердің түсіне сәйкес боялған бояу осылай түсін беріп, реңін беріп, жәдігердің түсіне сәйкес болып шығады бояуымыз. Сіздерге арнайы түсінікті болу үшін осындай кішірек көлемді жәдігерлерімізді алып сіздерге шеберлік сабағын көрсетіп отырмыз. Себебі бұдан да үлкен көлем жәдігерлер бар. Олардың жұмыстарын жүру процесі, мысалы мынаны қарап отырсаңыздар, 5-6 минуттың ішінде жоқ бөлігін егеп алып тастап, мынау қайрақ қағазын егеп алып тастап, мынау жылтырата текстеу арқылы жәдігердің формасына келтірдік. Бұдан үлкен жәдігерлер, одан көп уақыт алады, 1-2 сағат алады кейбір жәдігерлер. Ол үшін бізге жаңа мынау айтып отқан егеу арқылы қолмен, бәрі қолмен күш салмай, ақырындап жәймендеп осылай жүргізіп отыру арқылы жаңғырту жұмыстары жәдігерімізге жүріп отырады. Жалпы Әзірет Сұлтанда музей қорымызда 7000-нан аса археологиялық жәдігерлер бар. Оның ішінде керамикаға қатысты қазір 29000-нан аса жәдігер бар. Оның керамикалық бөлігі 7000-нан аса жәдігеріміз бар. Жуық 7000-ға. Сол керамикалық жәдігерлерді осылай реставрацияланып, жылда жоспар бойынша алынып отырып,
жылда бір жәдігер, кейбір жәдігерлер көлеміне қарай 2 айға алынады, кейбір жәдігерлер 1 айға алынады. Сол сияқты жылда осылай жаңғырту жұмыстарын жүргізіп отырамыз. Бұны сіздерге мынау 12-ші ғасырда жәді тағы арасында жаңғырту жұмыстарын көрсетіп отырмыз сіздерге. Омен қоса мына жәдігерлерді көрсетіп отқан себебіміз бұл жәдігеріміз бір күнде бір сағаттың ішінде бітпейтін болғандықтан мынау жәдігерлеріміз ары қарай жұмыстың жүру процесін көрсетіп мына жәдігерлеріміз сынған бөліктері қалай желіммен жабыстырылатынын да көрсетіп отырмыз. Одан кейінгі жұмыстарымыз гипсті құю жұмыстары, гипс біткеннен кейінгі пластилиніміз, яғни қолданыста жүрген ермек саз деп айтылады, пластилин деп айтылады, соны қалай алынып ақырындап одан кейінгі егеу процесі, одан кейінгі мынау қалыпқа келтіру процесін осылай түсіндіріп сіздерге көрсетіп отырмыз. Видеоларымыз ұнаса лайк басып парақшамызға тіркеліп кетіңіздер. Тағы бір айта кететін жай, мынау жәдігерімізге тағырамызға гипс қазір 15-20 минуттың көлемінде дегді де, бұл ары қарай кебу үшін бізге мынау сыртында тұрған пластилинді алуымыз керек. Себебі бұған гипс қалың жағылғаннан кейін пластилинді алып тастауымыз керек. Себебі оның кебу процесі мынау сыртқы бөлігінен де жүріп отыру керек, ішкі бөлігінен бөлек. Жұқа жағылған жағдайда, мынандай жағдайда пластилин тұра берсе болады. Себебі бұның жұқа жағылғаннан кейін кебу процесі тездеп жүреді. Ал мынау гипсімізді алуымыз керек. Себебі бұл ұзақ уақытқа созылады кебу процесі. Одан кейінгі қалың жағылғаннан кейін мынау пластилиніміздің, ермек сазымыздың құрамындағы майлы бөліктері мынау гипсімізге өтіп кетеді. Мына көріп отқандарыңыздай осыдан 20 минут жаққан гипсіміз дегді де, енді осыны пластилинін ақырындап алып отырамыз. Ақырындап алмасақ бұл өте өзінікі бөлігі іспетті емес, кейіннен жалғанған бөлік болғаннан кейін өте әлсіз болады. Күш самай осылай төмен қарай пластилинімізді алып отырамыз. Мына осы 20 минуттың ішінде пластилиніміздің ішкі бетінің өзі ылғалданып терлей бастаған. Мен көріп отқандарыңыздай ақырындап осы пластилин ермек сазымызды алдық. Құрметті көрермендер, мына көріп отқандарыңыздай ернеуінен жоғарырақ растворымыз жаққа болатынбыз. Себебі кейін кепкеннен кейін осы деңгейде мөлшерде егеулеріміз арқылы егеп одан кейінгі жұмысымыз мынау жаңа көрсеткендей қайрақ қағаз арқылы жылтырата текстеп осыны көлеміне қарай оймышына қарай одан кейінгі жұмысымыз жәдігердің мынау секілді іспеттес бояумен бояу алынып мынау ернеуіне түскен үш сызық, қоңыр сызық, жасыл сызықтары арқылы осылай бояумен бояп келтіріп отырамыз. Мына жерде сіздерге бір көрсететін кітаптағы жәдігерлеріміз бар. Алдында өзіміздің мына қарап отқандарымыздай жаңғырту жұмыстарынан өткен мына жоқ бөліктеріне сурет салынып, реставрация жасалынып, қорсақтаушы қызметкерлерімізге өткізген мынау алдыңғы жәдігерлеріміз, реставрацияланған жәдігерлерімізің суреттерін көрсеңіздер болады. Бұл кітап Түркістан жазирасының қыш ыдыстары, өзіміздің мекемеден шығарылған кітап. Осы жәдігерлер алдыңғы біздің осы жаңғырту жұмыстарынан қолдан өткен жәдігерлер, заманына
ағымына қарай осы орта ғасырларда шеберлер өздерінің технологиясын алға қарай дамытып отқан. Бастапқыда ішке өрнек салса, кейінгі уақыттарда сыртына өрнек салып отқан. Себебі әсемдік өнері, технология өнері дамуына байланысты неше түрлі осындай ас үйдегі ыдыстарды қолданып отырған. Тағара деп отырғанымыз қазіргі біздің қолданып отқан темірден жасалынған керсен, шара, іспетті ыдыстар о заманда осындай қышық бұйымдардан жасалынып отырған. Осы жалпы сіздерге бүгінгі шеберлік сағатымыздың осы 12-ші 14-ші ғасырға тән тағара жөніндегі жұмысымыз, яғни бұл жұмысымыз бұмен аяқталмайды. Алдағы уақытта видеоларда сізбен бөлісетін боламыз. Осы тағараның толық біткен түсін көрсететін боламыз. Осы шеберлік сағатымыз, видеомыз ұнаса парақшамызға тіркеліп, лайк басып тіркеліп кетіңіздер. Рахмет. Біздің бүгінгі шеберлік сағатымыз осымен тәмам.